Нұрғиса Тілендиев атындағы облыстық мектеп-интернатында туған жерге тағзым және ұрпақтар сабақтастығы атты кездесу кеші өткізілді. Қазақстан Республикасы еңбек ері, мәдениет қайраткері қазфосфат өндірістік мекемесінің басшысы Мұқаш Сұлқайнарұлы арнайы келіп алғандармен тілдесті. Алдымен ерен еңбек еткен азаматқа 2017 жылы ашылған музей таныстырылды. Одан соң дарынды оқушылар Құрманғазының күйін шертіп концерттік бағдарламаға ұласты. Кеш барысында бүлдіршіндер өлкемізге арналған өлең жолдарын тарту етті. Еліміздегі алдыңғы қатарлы саналатын зауыттың басшысы Мұқаш Ескендіров бұл мектепке алғаш келу емес. Облыс жастарымен жиі кездесіп тұрады екен. Әсерлі әңгімеге толы кеште оқушылар ойда жүрген сұрақтарын қойып, мектеп кезегі тәтті шаққа саяхат жасады. Алтын жұлдыз иегері химия пәнін ерекше сүйіп оқыған. Алайда мамандық таңдар кезде әрқашан төзімділікті алып жүру керек екендігін ұмытпапты. Біздің Қазақстанның елі, егер ертең ел боламыз деген кезде, әрине біз бұл балдарға кім болу керек деген әрине көрсетуіміз керек. Бұл әрине, мысалы, барлығын жаңағы әнші болып, бұл енді ертең елімізге ешқандай байлық алып келмейді. Бұл әнші болған адамдар тек қана адамдардың тапқан таянғанын жарады. Ал мына елге мына материалдық өнімдерді алып келетін тек қана мысалы өндіріс саласында, ауыл шаруашылығы саласында мына материалдық активтер шығаратын мамандар керек. Сондықтан оларға түсіндіріп айтуымыз керек.